Мына ишакты бар ғой, тезірек үйлендіру керек, крышасы кетіп бара жатыр. Еще қасына жатқызып мені бар ғой. Бірдеңе көріп жатыр. Қорқатын болдым мынадан ше. Маньяк қой мына таза. Да, ну братишка, телефонның ар жағында отырып алып, көп құтыра берме. Жағыңды айналдырам, түсіндің бе? Блин, мынау үшеуі қаяқтан шықты. Тас лақтырып, жабылып өлтіріп тастамасын, мен бірдеңе істеу керек. В лесу родилась елочка, она росла в лесу. Я дұрыс қой, осылай кішкене билеп тұру керек қой, көңіл көтеріп дегенде. Әлі қарап жатыр ма маған? Байқамаған сияқты отыра берейінші. Танысым ғой, жарты жыл бұрын қарызға ақша алғам, әлі қайтарған жоқ. Жасылжан, жүрші тезірек. Так, қай жерде жатыр деп еді, мама? Шкафтың ішінде ма? Мына жақта жоқ. Блин, ұмытып кеттім. Может, айналалында ма? Блин, өлтіретін болды ғой. Болды екен, жан қондырымға соқ. Мен тері. Потом шешеміз. Меня зовут Баха. Я каждый день подчиняюсь своей жене. И каждый день бывает по-разному. Мою полы и танцую для нее брейк-данс, чтобы поднять настроение. А иногда в этом мне помогают мои друзья. Чё там, тырысың ба, Йо, жеге қайда жібердіңдер мені? Мына жақта тірі жан жоқ қой. Қарызды кімнен сұраймын? Кредитті қалай алам? Ишак бастар, адам емессіңдер ғой сендер. Мына ишак бастан әрен құтылдық қой.